Астанада елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өткен Нұр Отан партиясының 18-ші съезі бүгінде ел аузында қызу талқылануда. Келелі жиында мемлекет басшысы халықтың әл-ауқатын жақсарту бағытында маңызды шешімдер қабылдады. Және жаңа үкіметке нақты тапсырмалар жүктеді. Мәселен, биыл республика бюджетінің 45% елдің әл-ауқатын көтеруге жұмсалатын болады. Көшбасшы партияның съезіне қатысып айтқан Сыр өңірінің делегациясы президент қойған мақсат-жоспарды жүзеге асыруға сүбелі үлес қосуға әзір. 21 мың теңгеге көтеріп отыр, мен ойлайым, бұл өте үлкен жағдай әрбір отбасына, әсіресе бұл барлық отбасыларға қатысты емес, әрине олардың кірістері нақты бір өзінің стандарттары бар, сол стандартқа сәйкес есептеледі, оның бәрінің өзінің нормативі болады, бірақ соның өзінде жағдай өте төмен отбасыларға, мен ойлайым, бұл өте жақсы жағдай, бұл шын мәнде үлкен бір ерекше көмек. Сонымен бірге елбасы өте үлкен мән беріп отыр, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жасалып жатқан жағдайлар, инклюзивті жаңағы бағыттар, инклюзивті, яғни осындай мүмкіндігі шектеулі азаматтармен жұмыс бойынша нақты жұмыстар, тапсырмалар беріп отыр. Сонымен бірге мына жолдарымызды дұрыстау мәселесіне үлкен мән берді елбасы.